философия дегеніміз ой қорту дейді Гегель. Шығарманың философиялық терең мәніне оның тарихи құндылығы қосылса, ұрпақтан ұрпаққа жалғасар жауһар дүниенің туғаны. Философия мәдениеті тарихта аты шыққан және ой әлемінде есімдері әйгілі авторлардың шығармаларын оқу арқылы қалыптасады. Бүгінгі бағдарламада біз сіздерге Реми Хестің философияның таңдаулы 25 кітабы оқулығын таныстырамыз. Бұл еңбектінде бірден бір мақсаты оқырмандарды аса көрнекті ойшылдармен және олардың шығармаларымен таныстырып, философия мәдениетін қалыптастыру. Армысыздар, эфирде Казбукс бағдарламасы, біз кітап әлеміндегі соңғы жаңалықтар, трендтер мен бағыт-бағдар туралы әңгімелейтін боламыз. Белгілі француз ғалымы Реми Хестің бұл кітабы жас оқырманды батыстың аса көрнекті ойшылдары және олардың шығармаларымен таныстырады. Осы күрделі міндетті жеңілдету мақсатында ол батыс философиясы дамуының елеулі кезеңдерін көрсетеді деген 25 шығарманы іріктеп ұсынған. Бұл шығармалар әлемдік ақыл-ой дамуының белесті кезеңдерімен бай қазынасын танытады. Ежелгі заманнан бүгінге дейінгі философия тарихын қамтыған жинақ адамзат ақыл-ойының құнарлы нәрімен көркем табиғатына ендіден қоя бастаған жас қауымға даналық мәйегін түсінікті де тартымды тілмен баяндайды. Жинақта әр философиялық шығармадағы түйінді идеялар талданып, түсіндірме берілген. Мен таңғалдырған нәрсе автордың әдістемесі, ең алдымен. Әдістемесі өзгеше, соны әдетте кездесе бермейтін, және де тек өзінің пікірін ғана бермейді. Бұл жерде біз ол жазып отырған шығарманы жалпы бүкіл бүтін болмысынан қабар беретін дәйек сөздерді кезек-кезегімен келтіреді. Және де рет-ретімен, өзіндік бір тәртібімен, өзіндік бір мәнімен, үйлесімімен. Бұл да еңбектің өзіндік бір айрықшалығын, өзіндік болмысын аша түседі. Ұлттық аударма бюросы қоғамдық қордың жүзеге асырып жатқан жаңа гуманитарлық білім, қазақ тіліндегі 100 жаңа оқулық жобасы тарих, саясаттану, әлеуметтану, философия, психология, мәдениеттану және филология ғылымдары бойынша студенттерге толыққанды білім беруге қажетті барлық жағдайды жасайды. Философия, антропология мен дінтану салалары бойынша аударылған кітап авторлары әлемдік деңгейдегі беделді ғылымдар. Мәселен, біз бүгін талдап отырған кітаптың авторы француз жазушысы және әлеуметтанушысы Реми Хес Париж университетіндегі қызметінде 80-ге жуық докторлық диссертацияға жетекшілік жасаған екен. Бүгінде шәкірттерінің көпшілігі әлемнің 15 еліндегі беделді университеттердің профессорлары болып табылады. Философияның таңдаулы 25 кітабы еңбегінде Платон мен Аристотельден бастап, Бергсон мен Хайдеггерге дейін айтылады. Философияның таңдаулы 25 кітабы атты оқулығы аталмыш салаға бет бұрған жастарға арналып, ықшамдалып жазылған. Мұнда батыс философиясының әр кезеңін қамтитын 25 шығарма іріктеліп алынған. Әдетте шет тілінен аударылған кітаптар мазмұнын жоғалтып жатады. Ал бұл жолы керісінше, ұлттық аударма бюросының әр сала бойынша жіліктеп аударғаны көрініп тұр. Жинақта әрқилы тарихи кезеңде өмір сүрген көрнекті философтардың қысқаша ғұмырнамасы да берілген. Сондай-ақ, олардың шығармаларындағы негізгі тақырып барынша қамтылған. Мәселен, Платондағы махаббат, Аристотель мен Спинозадағы этика, Гоббс пен Локтағы саясат, Руссодағы әлеуметтік теңсіздік, Гегельдегі құқық мәселесін осы оқулықтан табасыз. Реми Хестің философияның таңдаулы 25 кітабы шығармасы философия тарихындағы ең маңызды деген 25 ойшылдың философиясын, олардың бір-бір басты шығармасын қарастыра отырып, автордың жеке өмірбаяны, шығармашылық жолына тоқталып, еңбектің басты идеясын түсіндіру арқылы ойшылдың ең бірінші адами тұлғасын танып, кісілік болмысын пайымдауға, сүйенген таным әдісін байыптап, ойлау ерекшелігін бағымдауға мүмкіндік береді. Талқыланатын мәселедегі философиялық танымның орнын, оның өзге пайымдаулардың ерекшелігін бөліп көрсетеді. Философ болмысының мәні көпті ешқашан місе тұтпай, тұтастықты ту етуде екенін түсіндіреді. Бұл философия тарихындағы олқылықтардың орнын толтыратын теңдесі жоқ кітап. Сөздік философияға қызығушылық танытқан мәртебелі оқырман мен философиялық шығармалардың кең байтақ өрісі арасындағы дәнекер. Кітап оқырманға философиялық еңбектер жөнінде алғашқы түсінік береді. Ал сөздіктегі зерттеуші маман жазған түйіндемелер шығарманың өзін оқуға және ұғынуға көмектесетіні анық.
Адамзат ой өрісінің дамытуда, дүниетанымын кеңейтуде басты рөл атқаратын философия ғылымының қазығы әуелден батыс елдерінде қағылған. Ал қазақстандық жастардың келешегін жаңаша жаңғыртуда батыс философиясын ықпалдырақ. Философия грек тілінен аударғанда даналыққа деген махаббат ұғымын білдіреді. Саяси бағдар мен ұстанымы мықты елдердің басым бөлігі осы ауқымды ілімге деген сүйіспеншіліктің арқасында ұлы жеңістерге жеткен. Дамыған мемлекеттерге қарап бой түзеген қазақ қоғамының да сол қатардан көрінер күні алыс емес. Алғашында бұл кітапты аударуға ұсыныс түскен кезде, шын айтсам, кітапқа аса бір көңілім толған жоқ. Өйткені мұндай еңбектер біздің де кеңістігімізде жеткілікті деп санадым. Бірақ бұл әдегендегі алған әсер болатын. Ал сосын бір аударма кіріскенде, аударма барысында бұл кітаптың шын мәнінде қарапайым болып көрінген бұл кітаптың бір өзіндік бір болмысын, өзіндік бір ерекшелігін танығандай болдым. Жаңа бір соны іздесіндерге жетелейтіндігін және де кітаптың авторымен кездесудің өзі бір санамда үлкен бір өзгеріс жасады деп айтсам да болады. Автор кітаптың алғы сөзінде жас ұрпақтың философиямен алғаш танысуына көмектесуге арналғандығын, осы кезге дейін еңбегінің 12 тілде аударылғандығын, енді қазақ тіліне аударылуы жаңа бір мәдениетке жол ашқан қақпаға айналып отыр деп, философия оқуға, жазуға, өмір сүруге және ойлауға тәрбиелейді деген тұжырым жасайды. Автордың оқырманға ұсынысы бұрынғы философтардың тәсілімен философиялық күнделік жүргізу. Өзі Джон Лок, Марк Антуан Жюльен, Менди Биран және басқа да ойшылдардың дәстүрін жалғастырып, күнделік жазумен айналысып келуі талқылау, пікір алмасу диалектикасын қалыптастыруға мүмкіндік береді деген тұжырымды ұсынады. Әрине, бұл еңбектерді бірден оқып түсініп кету оңай емес. Оқырманның қабылдауына жеңілірек болу үшін оларды қысқа және түсінікті тілмен талдап таразылаған. Кітаптағы әр тараудың кіріспесінде аталған туынды философтың өмірі мен шығармашылығында қандай орын алатыны айтылады және мазмұны қысқаша баяндалады. Осы және басқа да еңбектерінде философ көтерген негізгі тақырыптар мен мәселелерді анықтау үшін әр тарау түсіндірмемен аяқталған. Елбасы Нұрсұлтан Назарбаев осыдан 2 жылға жуық уақыт бұрын «Болашаққа бағдар рухани жаңғыру» бағдарламалық мақаласын жариялады. Мақаладағы бәсекелік қабілет, прагматизм, білімнің салтанат құруы және сананың ашықтығы бағыттарының жүзеге асуындағы жаңа гуманитарлық білім, қазақ тіліндегі 100 жаңа оқулық жобасының орны ерекше. Сондықтан әлемнің ең озық жоғары оқу орындарының білім бағдарламаларындағы таңдаулы 100 жаңа оқулықты қазақ тіліне аудару, жастардың гуманитарлық білім саласындағы дамыған елдердің тәжірибесімен ана тілінде танысып, тың әрі жан-жақты ғылыми ақпарат алуына мол мүмкіндік тудырмақ. Ой алыптарының еңбектері арқылы ғана философияның тереңіне бойлап, шалқарына құлашыруға болады. Яғни, бұл ғылымның тұнық тұмасы да, құнарлы мәні де сол төл тума шығармаларда жатыр. Бірақ философия қарапайым оқырманға оңай алдыратын, жедел игерілетін жеңіл-желпі білім емес. Оған алдымен бір шама дайындық керек. Сосын неден бастап қалай игеру керектігін біліп алған жөн. Өйткені, бағзы заманнан бері даналық әлеміне ой қосқан ғұламалар мен олардың шығармаларына сан жетпейді. Ғылыми таным заманауи ұлттың бәсекеге қабілетті болуының басты шарты. Жаңа оқулықтар білімнің нағыз энциклопедиясы болып саналады. Бүгінде оқу әдісі ғана емес, сондай-ақ оның мазмұны да маңызды, деп мемлекет басшысы әлемдік тәжірибеде мұндай кешенді бағдарламаның іске асырылуы сирек кездесетінін атап өткен болатын. Қай заманда болмасын, философиялық ойсана гуманитарлық ілімнің көш басында жүрді. Дүниені түсінуге ұмтылған даналардың бәрі де философияға келеді. Қазақстандық қоғамның азаматтарының ізгілікті жан дүниесін қалыптастыруға осындай мағыналы кітаптардан сусындайды. Бұл жас ұрпақтың философиямен алғаш танысуына көмектесуге арналған кітап. Тізім философияның таңдаулы 25 кітабымен әсте шектелмейді. Бұл осыдан бастаған жөндейтін кітаптардың алдыңғы легі. Оқуға арналған таңдамалы кітаптардың сипаттама баяны ғана.
кітаптың тараулары хронологиялық тәртіппен орналастырылған. Алайда олардың әр қайсына жазылған арнайы ескертпелер бар. Сол арқылы әр ойшылдың белгілі бір мәселеге қатысты ұстанымдарына ерекшеліктерін салыстыруға болады. Бүгінше осы, аман сау болыңыздар.